Дидаржан, айналайын, сендер осы былтыр егіз лебізде бас жүлде алдыңдар ғой. Содан анау халықтың арасында «Қуандыққа түне, Дидардан тіле» деген мақал шығып кетті, сөз. Сол рас па? Рас дейді, иә. Ойбай, онда батаңды берсей, біз де бас жүлде алайық та. Жайыңыз Ал. Қолыңыз. Бер. Жүрген жерлеріңіз сауықты болады, сіздер үшін қолдап халық тұра алады. Қауіпті аймаққа көп түсетіндер қарсыласына қауіпті болады дейді. Сондықтан тек қана алға баса беріңіздер, әумин. Әумин. Ой, айналайын, абал. А енді Қуандыққа кеттік. Қуандық қайда тұрады? Ұлытауда. Ұлытауда ғой ол, иә. Сол жаққа барып түнейік. Ертең тікелей эфир ғой, үлгермейміз ғой біз қазір. Үлгереміз, үлгер. Берші, берші, телефон берші, ана батасының ақшасын аударып жіберейін. Каспий Голд бар ғой, иә? Жоқ, бір қой болса да болады негізі. А, қазір қойды аударып жіберемін.